Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін осындай жеміс-жидек қосылған пирогның рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге қажетті заттар: шекер, жұмыртқа, сұйық май, ұн, қопсытқыш және сүт қосылады. Ең алдымен біз қопсытқышымызды ұнға араластырып аламыз. Сұйық майымызды, шекерімізді, жұмыртқамызды миксермен араластырамыз. Достар, бұл пирогтың тестасы өте тез дайын болады. Миксермен араластырған соң одан да тез дайын болады. Бұны миксермен араластырмай, тек венчикпен араластыруға да болады. Ұнымызды екі бөліп араластырып аламыз. Сонда тестамыз пышный болып шығады. Мен өзіме жеміс-жидек қосылған пирог өте қатты ұнайды. Дәмі бір ерекше. Өте дәмді болады. Міне тестамыз осындай болып шықты. Мен осындай табада пісіретін боламын. Бұл ескі таба, қалыңдығы да. Оны мен жақсылап майлаймын. Ешқандай пергамент қағаз төсемеймін. Табаның өзіне сұйық маймен майлап, майымыздың иісі жоқ май таңдаймыз. Иісі жоқ май алатын боламыз. Тестамызды құйып, 180 градуста шамамен 30-40 минут пісіреміз. Енді өздеріңіздің духовкаларыңызға байланысты. Әркімнің духовкасы әртүрлі. Менің духовкамда жарты сағатта 30 минутта піседі. Бетін тегістеп, духовкаға қоямыз. Пирогымыз піскенше, пирогтың бетіне белковой крем дайындаймын. Жұмыртқаның ағын бөліп алып, миксермен көпіршітеміз. Жұмыртқаның ағына 2 қасық шекер қосылады. Бірінші жұмыртқаның ағын кішкене көпіршітіп аламыз. 2 қасық, ас қасық шекер қосамын. Миксерлейміз. Міне, менің крем осындай болып шықты. Қою болады, миксерден құламайды. Ыдысымыздан да ақпайтын болады төңкергенде. Міне, осындай қою болады. Пирогымыз дайын болды. Енді пирогымызды әсемдеуге кірісеміз. Мен жеміс-жидектерімді алдын ала турап алдым. Бетіне белковой кремімді жағып, үстіне қазір жеміс-жидектерімді қоятын боламын. Бұл менің пирогымның ең алғаш осы пирог тәттілер пісіріп жүргендегі үйренген пирогым. Бұл пирог менің өзіме қатты ұнайды дәмі. Жеміс-жидектердің әрқайсысының дәмі әртүрлі бір ерекше дәм береді. Өздеріңіздің қалауларыңызбен қалаған жеміс-жидектеріңізді қосуларыңызға болады. Алманы арасына қосып туралап жіберуге де болады. Тестаға араластырып пісіруге де болады алманы. Міне, осылай кремді жағып алдым. Енді жеміс-жидектерімізді қойып шығамыз. Менде бұл жерде абрикос, алма және жүзім.
жүзімдерімізді бетіне сеуіп қояйық осылай. Көрінісінің өзі жеміс-жидек қосылған пирогтың сондай дәмді болып тұрады. Көрінісінің өзі тәбет ашарлықтай болады. Міне, жеміс-жидектерімізді қойып алдық. Бетіне қалған белковой кремімізді жақсақ та болады. Бұл пирогымызды тоңазытқышта сақтайтын боламыз. Міне, пирогымыз дайын. Қазір кесіп көреміз. Сондай үлпілдеп тұр. Арасы үлпілдек жұмсақ болып шығады бұл пирогтың. Мен бұл пирогты уже шамамен еш нәрсесін ешқайсысын өлшемей ақ пісіре беремін қазір. Үлпілдек. Дәмінің өзі сондай керемет. Өзіме ең қатты ұнайтын пирогтардың бірі. Жасап көрсеңіздер болады. Міне, осындай. Жақсы көтеріледі бұл пирог. Биіктігінің өзі 5 сантиметрдей шығады. Сау болыңыздар.